Ал Боливияда дәрігерлер ереуілге шығып, полиция қызметкерлермен қақтығыста адам өміріне араша түсетін ақ халаттылар билік әзірлеген заң жобасына наразы. Жаңа құжат бойынша енді дәрігерлер тексеру немесе ем-дом кезінде қателік жіберсе 6 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Дегенмен дәрігерлер бұл ережеге қарсы шығып, емхана мен ауруханалардағы құрылғыларды жаңалап, үкіметтен жұмысқа жайлы жағдай жасауын талап етті. Олардың наразылыққа шығып, шулағанына бір айдан асып кетті. Ереуілдер Санта-Крус-де-ла-Сьерра және ел астанасы Ла-Пас қаласында өткен. Жиылған топты тарқату үшін полиция көз жасаурататын газ пайдаланды, сондықтан амал таусылған дәрігерлер аштық жариялап жатыр. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, Боливияда медицина саласына бөлінетін қаржы аз, сондықтан елді мекендердегі ауруханалар жабылып жатыр. Тіпті кейбір ауылдарда тек алғашқы медициналық көмек көрсететін бөлімшелер ғана қалған. Бұл масқара, мұндай жағдай елімізде бұрын соңды болған емес. Біз үкіметке өз пікірімізді ашық айтып отырмыз, ал олар бізді арандатып жатыр.